Отанына 20 жылдан кейін оралған азамат. Шымкентте туып өсіп, кейін отбасымен Грекияға қоныс аударған Янис Сидиропула араға біраз жыл салып елге қайта келді. Өзге ұлт өкілінің мұндай қадамға баруына туған елге деген сағынышы сеп болыпты. Ол өмірімді Қазақстансыз елестете алмаймын дейді. Янис Сидиропуланың Қазақстанға оралғанына бір жылдан асты. Шымқалада туып өскен азаматтың айтуынша, бала кезі де жастық шағы да осы шаһарда өткен. Содан тоқырау басталған 90-шы жылдары гректер жаппай отанына қоныс аудара бастаған. Көпшілікпен бірге Сидиропула отбасы да грек еліне көшіп кетеді. Алайда 19 жастағы жігіт өзге мемлекетте 20 жыл тұрса да қазақ жерін бір сәтте жадынан шығармапты. Ақыры отанға деген сүйіспеншілік оны қайта жетелеп елге келді. Позыв поехать на родину был у родителей наших родителей. Соғыс жылдарынан кейін мәжбүрлеп Қазақстанға қоныс аударған ата-бабамыз үнемі грек елі жайлы айтып отыратын. Солардың айтуымен біз отбасымызбен Афина қаласына орын тептік. Сол жерде отбасы құрып, екі қызым дүниеге келді. Алайда ол жақта өзімді бөтен адам сияқты сезіндім. Үнемі Қазақстанға кеткім келіп тұрды. Грек азаматының айтуынша, Грецияда халықтар достығы өзге ұлт өкілдеріне сыйластықпен қарау деген ұғым қалыптаспаған. Тіпті шеттен келген гректердің өзі шеттетіліп қала береді екен. Ал Қазақстанда керісінше, қай ұлттың өкілі болса да ешкім бөле жармайды. Өзіңді сол елдің еркін азаматы ретінде сезінесің. Осы тұрғыдан келгенде қазақ ұлты өзге ұлттардан ерекше дейді. Осында көшіп келер бұрын маған дамыған 5 мемлекетке кетуге мүмкіндік болды. Алайда мен өз отаным Қазақстанды таңдадым. Адам болып қалыптасу кезеңімде мен қазақтардың арасында өстім. Сол елдің бар қасиетін бойыма сіңірдім. Қазір 40-тан асқан Янис қаладағы дәмханалардың бірінде жұмыс істейді. Әрі Шымкенттегі грек мәдени орталығының белді мүшесі. Би тобын құрып, ұлттық нақыштағы билерді үйретіп жүр. Бүгінде біздің орталықтың 1,5 мыңға тарта мүшесі бар. Ал Янис осы орталықтың жұмысын жандандыруға өз үлесін қосып келеді. Бастысы, Қазақстанда халықтар достығы маңызды екенін үнемі айтып отырады. Отандасымыз енді отбасын құрып, балалы болсам деп армандайды. Осылайша Қазақстанға қайта орнығып, өмірден өз орнын тапқысы келеді. Халықтар достығы орнаған Қазақ жері Янис Сидиропула үшін жер жәннаты. Саттар Есімбеков, Нұрлан Нұрбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Шымкент.